1906-1910 жылдары қабылданған Столыпиннің аграрлық саясаты қазақтар санының кеміп кетуіне тікелей әсер етті. 1914 жылы қазақ даласына қоныстанушы халық санының 211 есеге көбеюі негізінен Ресей шаруаларының есебінен өсті. 1914 жылғы Ресей демократиялық қозғалысының өрлеу кезеңі Kazak dalasına da taradı. Hey, buna kütbegen olacak oldu o ya. Aytpa. Не болды. Сен кімсің? Шатағыңнан басты. Ей, бастерін сыпырып алмай тұрғанда жайыңа жүр. Сендерге ескерттім.